Ассалаумағалейкум, құрметті көрермендер. Бұл ел мен елші бағдарламасы Бразилия, Латын Америка елдерінің қауіпсіздігі мен экономикалық жүйесінде көш бастап маңызды рөл атқарады. Біз қазір осы елдің елшісімен сұхбаттасамыз. Қазақстан мен Бразилия мемлекеттерінің арасындағы қарым-қатынас 1993 жылы орнай бастады. 2013 жылы қос тараптан да елшіліктер ашылып, байланыс айтарлықтай нығая түсті. Бүгінде өз аймақтарының көшбасшысы саналатын қос мемлекет саяси, мәдени байланысты дамытуға зор мән беріп отыр. Ассаламу алейкум, құрметті елші мырза. Асыларына телеарнасына сұхбат беруге келіскеніңізге көптен көп рахмет. Be welcome. Бірінші сұрағымыз сізге, Қазақстан мен Бразилияның қарым-қатынасына қандай баға бересіз, аласыз? First of all, good evening to everybody. Сәлеметсіз бе. Алдымен Қазақстан халқының алдында сөз сөйлеу мүмкіндігін сыйлағандарыңыз үшін сіздерге алғысым шексіз. Біздің елдердің өзара қарым-қатынас орнатқанына көп уақыт болған жоқ. Екі ел арасындағы байланыс енді ғана қарқынды дамып келеді. Соңғы 20 жылда көптеген істерді жүзеге асырдық, бірақ әлі де болса дамыта түсуіміз керек деп есептеймін. Екі мемлекет те өз аймақтарында көшбасшы рөл атқарады. Қазақстан Орта Азияда, ал Бразилия Латын Америка сында топ бастап тұр. Өз тәжірибеммен бөлісіп, егжей-тегжейлі айтар болсам, Қазақстан ауыл шаруашылығы, туризм және мәдениет салаларына көбірек көңіл бөліп, назарды арттыра түсу керек. Себебі, бұл салалардың даму әлеуеті өте жоғарғы деңгейде, және бұған ешқандай күмән келтірмеймін. Areas not only those that I just mentioned. Құрметті елші мырза, сіз Қазақстанда 4 жыл болып жатсыз. Сіз біздің Қазақстанға біздің күй жайымызды қалай бағалайсыз? Соны білдіріп кетсеңіз. Well, Kazakhstan is a new country. Қазақстан әрине қарқынды даму үстіндегі мемлекет. Менің ойымша, Қазақстан халқы осыншалық аз уақыт ішінде көп нәтижеге қол жеткізгендігін мақтан тұтуы тиіс. Қазақстан бүгінгі күні экономиканы әр тараптандыру жолында. Бұл өте күрделі кезең. Сонымен қатар, бәрімізді қазіргі таңда бүкіл әлемдік дағдарыстың етектен тартып тұрғандығы жасырын емес. Алайда мен Қазақстанның болашағы жарқын екеніне шүбәсіз сенемін. Economic slowdown is being experienced by many other countries. Есмұрза, жаңа біздің Қазақстанның экономикасына, жағдайына сіз өте биік баға бердіңіз. Сол Бразилияның халықаралық бизнеске біздің қай салалар, Қазақстанның қай салалары өте ыңғайлы? Сонда қай салаларда мынау Қазақстанның бизнесімен сіздер Бразилияның бизнесі жұмыс істеуге мүмкіншілік болушы еді? My experience here has shown that жеке тәжірибеме сүйенер болсам, Бразилияның Қазақстандағы бизнес үшін оңтайлы сала ол әрине ауыл шаруашылығы. Бұл тұрғыда ауыл шаруашылығының әлеуеті өте қуатты. Қазірдің өзінде жетістік аз емес. Өздеріңіз күнделікті тұтынып жүрген қанттың тең жартысы бразилиялық өнім. Дүкендегі сиыр етінің де біраз мөлшері бізге тиесілі. Сонымен қатар, жоғары технология мен авиация саласы жоғарғы деңгейде даму қабілетін ие. Мәселен, қазақстандық Air Astana компаниясының қолданысында жүрген 9 ұшақ Бразилия мемлекетінікі. Бұл табысты ынтымақтастықтың белгісі. Әрі Қазақстан Бразилияға қажетті минералдар мен металдарға бай. Осылайша, екі елдің өзара толықтыруларға ие екендігі туралы ауыз толтырып айта аламыз. Мысалға, Бразилия астықты өте көп тұтынады. Өз кезегінде Қазақстан астықтың алып экспортшысы саналады. Ал мәдениет және туризм төңірегінде сөз қозғасам, соңғы жылдары Қазақстандағы бразилиялық және Бразилиядағы қазақстандық туристердің саны артқан. Әсіресе, Бразилия футболдан әлем чемпионаты мен Рио қаласында олимпиада ойындарын өткізген науқанда қазақстандық туристер біздің елмен танысып, үлкен әсер алып қайтты. Сіздің де біздің елге арнайы келіп, кеңінен танысып қайтуыңызды қалар едік. Келіңіз, құшақ жая қарсы аламыз. Waiting for you with open arms. Есмұрза, Бразилияға шақырғаныңызға көптен көп рахмет. Бразилияда болған жоқпын, көп елдерде болдым, Америкада болдым, көп елдерде болдым, бірақ Бразилия тамаша ел. Біздің мәдениетіміз, екі елдің мәдениетіміздің қарым-қатынасы туралы айтып кетсеңіз.
Last year we signed an important agreement. Біз өткен жылы туристер мен бизнесмендердің барыс келісіне виза жасау міндеттілігінің күшін жою жөніндегі маңызды келісімшарт жасастық. Яғни, бразилиялық және қазақстандық туристер үшін виза жасау міндетті емес. Осы арқылы өзара байланыс анағұрлым жеңілдей түсті. Енді екі елдің мәдениетін сөз етсем, мәдениет дегеніміз екі халықтың өзара байланысын нығайтатын қуатты құрал. Сіздер жас елсіздер. Тәуелсіздік алғандарыңызға 25 жыл ғана уақыт өтті. Біз сіздерді енді-енді танып жатырмыз. Бразилиялықтар экотуризмді өте жақсы көреді. Айтайын дегенім, сіздердің бұл саланы дамытатын мүмкіндіктеріңіз мол. Менің ойымша, Қазақстанда мәдени ерекшеліктер өте көп. Сөз соңында сізді тағы да біздің елге саяхаттауға шақырамын. Of citizens easier to know each other better. Экспо көрмесі ашылады біздің Астанада. Сол экспо көрмесіне Бразилия елі қатынаса ма, қатынаспай ма? Қазіргі салып жатқан мынау экспоның орындарын, үйлерін сіз қалай бағалайсыз? Экспо қандай пайда береді біздің елге, басқа елдерге? Соны айтып кетсеңіз. Let me start about the stage of preparations. Экспо көрмесінің дайындығымен қазақстандықтар мақтануы тиіс. Мен өз көзіммен құрылыс алаңдарын аралап қайттым және қайран болдым. Себебі осыншалық қысқа уақыт ішінде керемет құрылымды ғимараттарды екінің бірі тұрғыза алмайды. Көрме басталғанға дейін әрбір ғимараттың бұдан да көркем бейнеге енетініне сенімім мол. Бразилия көрмеге қатысады және қатысушыларды Итайпу компаниясы бастап келмекші. Бұл компания жаңартылған гидроэнергия өндіретін әлемдегі ең үлкен компания. Сонымен қатар, Бразилия этанол өндірісі аясында көшбасшы. Сондықтан Бразилияда көлік жүргізушілері қалауларынша кейбірі бензинді, кейбірі этанолды пайдаланады. Бұл тұрғыда Бразилия Қазақстанмен өз тәжірибесін бөлісуге әзір. Экспо көрмесіне Бразилияның қатысуы арқылы сіздер біздің бұл салада қандай жетістікке ие екенімізді көре аласыздар. Менің ойымша, көрме басталған кезде Астанаға әлемнің түкпір-түкпірінен көптеген адамдар ағылатын болады. Бұл Қазақстан үшін өте пайдалы. Ал биоотын саласында Бразилия Африканың көптеген елдеріне үйреткенде Қазақстанмен де өз тәжірибесін бөлісуге әзір. Мәселен, қант қамысынан этанолды қалай алу және қалай өндіру керек деген мәселелер төңірегінде тәжірибе алмассақ біз үшін де пайдалы тұстары көп болар еді. Сонымен қатар, біздер мұнай саласында да жақсы серіктес бола аламыз. Себебі Бразилия мұнай өндіруші құрылғыларды көптеп шығарады. Жақында Бразилия жерінде Атлант мұхитының түбі мұнай көзі табылды. Менің ойымша, біз тек сауда айналымы саласында әріптестік құрмай, екі елдің халықаралық ұйымдарын тығыз байланыстыра аламыз. Екі елдің әртүрлі халықаралық ұйымдарын серіктестіре отырып, екі жақтың саясаты мен даму бағыттарын үйлестіре аламыз. Қазақстан жақында ғана қауіпсіздік кеңесінің мүшесі болды. Біз осы арқылы әлемдік дағдарыс мәселелерін кеңінен талқылау мүмкіндігіне ие болдық. I think it's an opportunity, it's a door that's opened for us. Құрметті елші, сіз жаңа айтып кеттіңіз, табиғатты өте жақсы көреді екенсіз. Демалыс күндерде Астанада қалай өткізесіздер? Астанада өткізесіздер ме? Астананың сыртында өткізесіз ба? Біздің Қазақстанның қай жерлерін сіз өте жақсы көресіз? Сол жерде қалай демаласыз? Сол туралы айтып кетсеңіз. Well, during this season, I normally stay in Astana. Қыста көміне Астана қаласында боламын. Ал күн жылысымен Бурабайға, Алматыға және Алматы маңындағы көрікті жерлерге барып тұрамын. Бразилияның қысы да өзіндік көз тартар сұлулыққа ие. Алайда өздеріңіз білетіндей, бізде қар сирек жауады. Біздің елдердің климат ерекшелігі жер мен көктей. Себебі Қазақстан солтүстік жарты шарында, ал Бразилия оңтүстік жарты шарда орналасқан. Міне дәл осы айырмашылық екі елдің тұрғындарына қызық қызығушылық сезімін сыйлайды. Promising our cultural and народное отношение. Сіз мынау туризм саласында өте біліміңіз көп деп санаймын. Өйткені осы жағында сіз өте жақсы ойлар айттыңыз. Сіз қалай ойлайсыз, біздің Қазақстанның туризмі, оның қандай проблемалары бар?
соны қалай дамытсақ деген ойлар, сол туралы сіз қандай пікірлерді айтушы едіңіз? Well, you are in the process of developing your tourism industry. Қазақстан әлі де болса туризм индустриясын дамыту үстінде. Сіздердің қонақ үйлер мен көрікті орындарды ашып жатқан жайларыңыз бар. Осының бәрін салып бітірген соң, сіздерде жарнама жұмысын алға қою қажеттілігі туындайды. Яғни, өздеріңізде бар нәрсені төрткүл дүниеге паш етулеріңіз керек. Сіздер табиғи көркем орындарды игілендіріп, қорғап қойғансыздар және бұл мағлұматты өзге елдер естіп білуі тиіс. Сол кезде ғана Қазақстанға әлемнің түкпірінен саяхат қатысушылар есепсіз ағылатын болады. Мына мәселені дұрыс түсініп алған жөн. Қазақстан әлемдік арендаға енді ғана көтеріліп келе жатқан мемлекет. Сондықтан сіздерде болып жатқан аздаған жарнама жетіспеушілігі заңды құбылыс. Мен алдағы 10 жылдықта сіздің елде туризм индустриясы қарқынды дамып, тиісті бағасын алатынына кәміл сенемін. Елші мырза, әрбір халықтың өз ерекшелігі бар. Неміс халығы қонаққа шақырсаң, беске деп шақырсаң, ол бесте келеді. Біздің елде, қазақтарда сағат беске шақырсаң, ол 6-7-де келеді. Интернетті қарап оқсам, Бразилияның да халқы солай деп айтады. Беске шақырсаң, ол сағат 8-де келеді дейді. Сондай ол қалыптасқан дәстүр ме? Қалай екен, соны айтып кетсеңіз. Сол Бразилияның халқы, Қазақстанның халқының сондай бірге сондай жақындығы ма? Well, I already lived in Mexico. Мен көп жыл бойы Мексикада тұрдым. Ол жерде де осында ерекшелік бар. Бұл құбылысқа сіздердің де әсерлеріңіз бар дер едім. Себебі зерттеулер бойынша ондаған мың жылдықтар бұрын Алтай таулы аймағының тұрғындары Мексикаға қарай ауған көрінеді. Сол кезде осы әдетті өздерімен бірге ала келген тәрізді. Бразилияға да дәл солай келген болатын. Бір жағынан біздің елде қоршаған орта мен өмірге анағұрлым жеңіл қарайтындықтан стресс деңгейі де төменгі дәрежеде. Дәл осы себепті жайбарақат жүрістілер көп шығар деп ойлаймын. It is a reality. Елші мырза, сіз өзіңіз білесіз, былтыр біз тәуелсіздігіміздің 25 жылын тойладық. Сол жаңа айтып атсыз, 25 жыл көп емес деп, сол енді біздің халқымызға, телекөрермендерге біздің өзіңіздің тілегіңізді айтып кетсеңіз. Я поздравляю Казахстан народ и своего правительства. Айтып өткенімдей, Қазақстан халқы осы уақытқа дейін жеткен жетістіктерімен мақтануы тиіс. Мәселен, бір ғана Астана қаласының өзі неге татиды? Біздің елде де дәл осындай жағдай орын алғандығын айта кеткім келеді. 50 жыл бұрын ел астанасын Бразилия қаласына ауыстырған едік. Яғни, елдің белсенді қимыл қозғалысын Бразилияның шеткі аумағына ауыстырдық. Тәуелсіздіктің 25 жылдығы бұл айтулы мереке. Сіздердің өсу жолдарыңыз бен халықаралық сахнадағы рөлдеріңізді бүкіл әлем тамсана бақылап отыр. Бұл турасында сіздерде ешқандай күмән болмасын. Салихалы сұхбаттарыңызға алғысым шексіз. To your audience. Thank you very much. Құрметті Елші мырза, алтын уақытыңызды бөліп, Асыл арна телеарнасына тамаша маңызды сұхбат бергеніңізге сізге көптен көп рахмет. Жұмысыңыз жемісті болсын, ғұмырыңыз ұзақ болсын. Сау, саламат болыңыз.